Елімізде 42 айының екінші жексенбісі отбасы күні ретінде тойланады. Соған орай Тұңғыш президенттің тарихи мәдени орталығында қаламыздың Исақов және Садықовтар отбасылары мен отбасы тәрбие тірегі атты кездесу кеші өткізілді. Кеш қонақтары Айтжан Исақов пен Советгүл Садықовалар, ұлағатты ұрпақ өсірген Теміртау қаласының ақсақалдар алқасының мүшесі, қаламыздың қоғамдық өміріне белсенді қатысатын құрметті ардагерлер. Айтжан Ақсақал еңбек жолын металлургиялық комбинатта бастаған, тәрбиелі ұрпақ өсіріп отырған көпті көріп, көңілге түйгені молжан. 70-ті еңсерген қарияның әлі күнге спорттан алыстамай, түрлі додаларға қатысып келе жатқанның өзі жастарға үлкен өнеге. Қазақта бір мақал бар. Тоқ не демейді, аш не жемейді дейді. Ашқа да, тоққа да шыдауымыз керек. Қай уақытта болса да бір-бірімізді ұғына білсек, енді үш жерде ауыз бірлікте бар. Сонда мынау қазақтың керемет шешендердің сөзі айтпай ма? Дәуренбай шешен. Алтыда төбеде алтау тірі болса, ауылда алтау келеді дейді. Әвелкүл Бекбосынқызы да көп жылдар қала мектептерінде дәріс жүргізген ұстаз. Өмірлік серігі өмірден ерте озып, бес ұл қызын өзі жеткізіп, бүгінде немере сүйіп отырған бақытты әже. Кездесу барысында ардагерлер өздерінің еңбек жолдары, жанұядағы тәлім